Арман Терекуромен эфирде қорытынды жаңалықтар студияда тоқтар ғалым бүгінгі хабарымыздың басты тақырыптары жайында. Былтыр облыстағы кәсіпорындар мен жеке кәсіпкерлік ғимараттар 1289 тонна зиянды қалдықтар шығарған, оның бір бөлігі ауаға тарады. Петропавлда киімге оралған карабинмен көше кезген мас ер адам ұсталды. Петропавл қаласындағы нөмірі бірінші өнер мектебінің өнерпаздары жұлдызға қадам халықаралық фестивалінен жүлдемен оралды. Президент Бердібек Сапарбаевқа сөгіс жариялады. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли әлеуметтік желідегі парақшасында жазды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Жамбыл облысының әкімі Бердібек Сапарбаевқа 2019 жылы жұмысында едәуір олқылықтарға жол беріп, қызметінен босатылған Қайрат Досаевты басқарма басшысы етіп тағайындағаны үшін сөгіс жариялады. Бердібек Сапарбаев бір тәулік ішінде кадрлық қателігін түзетуі тиіс болатын, бірақ аймақ басшысы бұл ескертуді созбай Қайрат Досаевты қызметінен босатты. Естеріңізге сала кетей, Қайрат Досаев 2019 жылы мектеп оқушысының дәретханада зорлануынан кейін қала әкімі қызметінен шеттетілген болатын. Жалған вакцинация паспорты мен ПТР анықтамаларын жасаған үшін жыл басынан бері 110 қылмыстық іс қозғалған. Бұл туралы президент қабылдауында болған Ішкі істер министрлігі мәлімдеді. Ерлан Тұрғынбаев министрлік бөлімшелеріндегі жеке құрам қызметкерлерінің 96% екпе алған жеткізді. Сондай-ақ кездесуде қоғамдық орындар мен көшедегі қауіпсіздік деңгейі жоғарылағанына сөз болды. Соның арқасында кісі өлтіру, тонау, бұзақылық, қорлық, сондай-ақ кәмелеттік жасқа толмағандар жасаған құқық бұзушылықтары саны азайған. Қасым-Жомарт Тоқаев министрлікке басқа мемлекеттік органдармен бірлесіп, карантиндік шараларды қамтамасыз етуге ерекше көңіл бөліп, кәмелетке толмағандарға қарсы қылмыстардың тұрмыс саласындағы құқық бұзушылықтардың алдын алу және жол қауіпсіздігі бойынша жұмысты жандандыруды тапсырды. Ал елде эпидемиологиялық жағдай қиын. Бұған дельта штамының таралуы себеп. Осы орайда үкімет отырысына премьер-министр Асқар Мамин тиісті ведомствоға халықты вакциналау жұмысын ширатуды тапсырды. Ал денсаулық сақтау министрлігі тамыз қыркүйек айларында тәулігіне 7000-ға жуық адам вирус жұқтырады деп болжам жасады. Өңірлердегі эпидемиологиялық ахуал көңіл көншітпейді. Науқастар саны күн санап артып келеді. Денсаулық сақтау министрі тамыз 42-те жұрт карантин шараларын сақтап, екпе алғанның өзінде 250 мыңға жуық адам вирусы жұқтырады деп болжам жасап отыр. Дельта штамы Қазақстанда бірінші Елордада анықталды. Осыған байланысты бас қаладағы сырқаттану динамикасын зерттедік. Соңғы екі аптада ауру көрсеткіші бір деңгейде қалып отыр. Ал соңғы аптада жедел жәрдем шақырту 11%-ға азайды. Қазақстан 26 маусымнан бері қызыл аймақта. Қазір ел бойынша инфекциялық төсек орынның 56%-ында, реанимациядағы орындардың 44%-ында науқастар жатыр. Жағдай қатаң бақылауда. Осы ретте министр тағы 8 миллион доза вакцинаны жеткізу бойынша келісім жасалғанын айтты. Ол 4 миллион адамға жетеді. Үкімет басшысы мониторинг топтарының жұмысын күшейтіп, екпені ширатуды тапсырды. Пандемиядан шығудың жалғыз жолы ғана бар, ол вакцинация болу. Қазіргі таңда 5,5 миллионға жуық адам вакцинаның бірінші компонентін және 4 миллионға жуық адам екінші компонентін алды. Бұл жұмысты жалғастыру қажет. Қабылданған барлық карантин талаптарының қатаң сақталуын қамтамасыз ету қажет. Үкімет отырысында карантин кезінде бизнесті қолдау тетіктері тағы бір пысықталды. Бірінші жарты жылдықта қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы аясында 334 жоба, жыл соңына дейін 700-ден астам жобаға қолдау көрсетіледі. Ал бизнестің жол картасы шеңберінде 23 мыңға жуық жоба қаржыландырылды. Осы екі бағдарлама аясында 90 мың жұмыс орындары қамтылады. Бүгінгі таңда бағдарлама аясында кәсіпкерлерді қолдауға бөлінген 1 теңге субсидия бюджетке салықтық түсімдер түрінде 6 есе болып қайтады. Бірлесіп әзірленген қадағдарысқа қарсы шаралар өз тиімділігін көрсетті. Үкімет басшысы ашық жобасы кәсіпкерлерге карантин жағдайында жұмыс істеуге мүмкіндік беріп отыр деді. Осыған дейін оны рәсімдеу 7 күнге созылса, қазір небәрі 5-10 минутта жүзеге асырылады. Нәтижесінде жобаға қатысушылар саны соңғы аптада 3 есе артты. Қазір ашықпен жұмыс істеп жатқан кәсіпкерлер саны 68 мыңға жуықтады. Өткен тәулікте елімізде COVID жұқтырудың 7481 жағдайы тіркелді. Оның 147-сі облысымызда анықталды. Өңірде 145 адам аурудан жазылып шыққан. Елімізде эпидемиологиялық ахуал нашарлап барады. COVID белгілері бар пневмониядан 16 адам қайтыс болды. 2000-нан аса науқас жансақтау бөлімдерінде жатыр. Жансақтау бөлімдерінде орын тапшылығы байқалады. Республика бойынша жұқпалы аурулар бойынша төсек орындары 56%-ды, ал реанимация
реанимациялық төсек орындар 44% құрады. Қазақстанда коронавирусқа қарсы вакцинаның бірінші компонентін 5 480 000 адам, ал екінші компонентін 3 941 941 адам салдырған. 8 000 000 доза вакцинаға тапсырыс берілді. Денсаулық сақтау министрлігі коронавирустық инфекциясы бар науқастарға әдістемелік және практикалық көмек көрсету мақсатында министрліктің жетекші қызметкерлері мен медициналық жоғары оқу орындарының профессорлық оқытушылық құрамының құрамында Қазақстанның 10 өңіріне шығуды қамтамасыз етті. Өңірлерде егжей-тегжейлі талдау жүргізіліп, жағдайда тұрақтандыру үшін нақты ұсыныстар берілді. 2020 жылы облыстағы кәсіпорындар мен жеке кәсіпкерлік ғимараттардан 1289 тонна зиянды қалдықтар шыққан. Оның 94% арнайы тәсілдермен залалсыздандырылды. Қалған 6%, яғни 76 000 тоннасы атмосфераға тараған. Бұл 2019 жылдың сәйкес кезеңмен салыстырғанда 0,8%-ға көп. Ауаға тараған зиянды заттардың 68,7%-ін газ тәріздес сұйық, ал қалған 31,3%-ын қатты заттар құрайды. 2020 жылы облыста атмосфералық ауаға шығаруға рұқсат етілген ластауыш заттардың көлемімен 2214 кәсіпорын шоғырланған, ауаны ластайтын 15 056 тұрақты көзі болған. Барлық тұрақты ластау көздерінен шығатын ластауыш заттардың көлемі 2020 жылы 1289 мың тоннаны құрады. Нәтижесінде ауа бассейні 76 мың тонна зиянды заттар шығарылды. Ауа бассейні зиянды заттар шығарылуына негізі біздің облысымыз, жаңа айтып кеткен 76 мың облыстар арасында енді ортасында тұрмыз деп айтуға болады. Петропавлда киімге оралған карабинмен, яғни оңғысы қысқа жеңіл винтовкамен көше кезген мас ер адам ұсталды. Қоғамдық орындарға мониторинг жүргізу барысында Петропавл қаласы полиция басқармасы жедел басқару орталығының мамандары Набережная көшесінің бойында атыс қаруына ұқсас затпен жүрген ер адамды байқаған. Ақпарат жедел барлық нарядтарға жолданып, оқиға орнына автопатруль мен учаскелік полиция инспекторлары жіберілген. Петропавлдағы Набережная көшесінің бойында мылтықпен жүрген ер адам ұсталды. Сондай ол мас күйде болған. Ол қаруды бір ай бұрын саяжай қоғамдастығының бірінде үйді демонтаждау кезінде тауып алғанын айтты. Қару еденнің астында матаға оралған күйде болған. Ер адам қаруды үйіне әкеліп тоттан тазартқан. Сондай ол сол күні карабинді өзі әкеліп полицияға тапсырмақ болғанын түсіндірді. Наждачкой так ржавчину поснимал. Арнайы қағазбен татын кетіріп тазалап алдым. Бір айдан соң оны бірінші полиция бөліміне апарып тапсырмақшы болдым. Жол жүрекке орап алмақшы болып әпкемнің үйіне кірдім. Шыға берісте тәртіп сақшылары күтіп алды. Ер адамға қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 4440 бабы алкогольдік ішімдіктерді ішу немесе қоғамдық орындарға масан күйде келу бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Қазіргі таңда қаруды қайдан алғаны анықталып жатыр. В ходе оперативных разных мероприятий Петропавл тұрғынынан иірінғылы калибрі 7.62-54 мм 1944 жылғы үлгідегі карабин тәркіленді. Мылтықты баллистикалық зерттеуден өткізу үшін ол жедел криминалистикалық басқарманың зертханасына жіберілді. Оның бекіткіш тетігі болмады. Сәйкес бекіткіш таңдалып алынып, қарудан оқ атылады. Оқтары Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігіне жіберіліп, оның қылмыстарға қатысы бар жоғы тексеріледі. Аталған факті Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі қаруды оқ дәрілерді жарылғыш заттарды және жарылыс құрылғыларын заңсыз иемдену, беру, өткізу, сақтау, тасымалдау немесе алып жүру бабы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексерулердің бірыңғай тізіліміне енгізілді. Алынған қару сараптамаға жіберілді, оның сериялық нөмірі қайта соғылғаны белгілі болды. Аталған факті бойынша түпкілікті процестік шешім сараптама нәтижелерінен кейін қабылданады. Жанбота Исаева, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Облыста жыл басынан еркін шайылымда жүрген 3600-ден астам мал айып тұрағына қамалды. Бұл мал ұрлығының алдын алу үшін жасалынған шара деп хабарлайды полиция департаменті баспасөз қызметі. Жалпы 2021 жылдың қаңтар айынан төрт түлікті бағу қағидаларын бұзған 1358 азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Олардың 432-сі ескерту алса, қалғанына айыппұл салынған. Айта өту керек, өңірде бүгінгі таңда 230 айып тұрағы жұмыс істейді.
биыл облыста 19 мал ұрлығы тіркеліп, қылмыскерлердің басым бөлігі ұсталды. Полицейлердің айтуынша, ұрлар жылқыларда жайлымнан ал қойларды жазғы шашпалардан алып кетіп отырған. Олардың сөзінше мал ұрлығы жаз бен күз мезгілдерінде өрши түседі. Өйткені ауыл тұрғындары ұсақ мал мен ірі қараны жөнді бекітілмеген шашпаларда қалдырады. Бұл қаскөйлерге оңай олжа, сондықтан полицейлер тұрғындардан елді мекеннен алыста жүрген малдарда қараусыз қалдырмауды, құралар мен тұрақтарды жөндеп бекітуді, егер төрт түлігі қолды болған жағдайда дереу құқық қорғау орындарына хабарлауды сұрайды. Петропавл қаласындағы нөмірі бірінші өнер мектебінің өнерпаздары халықаралық байқаудан жүлдемен оралды. Алакөлде өткен жұлдызға қадам халықаралық фестиваліне облысымыздан 5 жас өнерпаз қатысқан. Оның біреуі байқаудың бірінші дәрежелі лауреаты, екеуі екінші дәрежелі лауреат атанса, ал Ульяна Трисеева фестивальдің гран-при жүлдесін жеңіп алды. Байқау жеңімпаздарымен тілшіміз сұхбаттасқан болатын. Ульяна Трисееваның әнді жанына серік еткеніне 8 ай ғана болған. Ол бұл байқауда эстрадалық ән орындады. Кіл мықтылардың ішінен суырылып алға шығу оңайға соқпаған екен. Бұл бірнеше ай бойы үздіксіз дайындалған еңбектің жемісі дейді Ульянаның ұстазы Ирина Маркина. Жас өнерпаз бұған дейін де бірқатар халықаралық және республикалық байқауларға қатысып жеңіс тұғырынан көрінген. Я выступала с песней. Мен бұл байқауда припрыжка әнін орындадым. Сахнада өзімді еркін ұстадым. Еш қобалжыған жоқпын. Басқа өңірлерден келген өнерпаздарда мықты болды. Мені бас жүлденің иегері деп хабарлағанда қатты қуандым. Марапаттау сәтте қуанышым қойныма сыймай сахнаға жүгіріп шықтым. Байқаудан алған әсерім өте керемет. Аружан Акбар байқаудың екінші дәрежелі лауреаты. Ол Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушысы. Вокалға қатысып жүргеніне 4 ай ғана болған. Бұл оның алғашқы байқауы емес. Бұл конкурс менің есімде мәңгілікке қалады. Мен мысал үшін мен 13-15 жас аралығындағы категорияда болдым, және орындаған өлеңім ағылшынша болған. Уақыт тығыз болғандықтан мен қандай өлеңді білдім, қандай өлеңмен мен өзімді сенімді сезіндім, сол өлеңді таңдадым. Жұлдызға қадам байқауына 6 мен 20 жас аралығындағы 100-ден астам өнерпаз қатысқан. Жеңімпаздарға диплом, медаль, бас жүлдеден бөлек Түркия, Қырғызстан елдерінде өтетін Жұлдызға қадам халықаралық фестиваліне қатысуға жолдама берілді. Аяулым Жолмұханова, Рустам Тілеужанов, жаңалықтар қызметі. Жеті үйір жылқыны жалғыз баққан бой жеткен. Жамбыл ауданында тұратын Асыл Ахметова 12 жасынан бері аттан түспей мал бағып келеді. Кейінгі кездері ауылдың шынайы өмірін бейнелеген жылқышы қыздың жазбалары көпшілік қызығушылығын арттыра түсті. Сәйгүлік жаратып бәйгеге шапқан бой жеткенге сүйсінген шетелдіктер Аққайын өлкесіне келуді армандайды. Жаз болса жарқыраған көлдің. Үйір-үйір жылқыны алдына салған асылдың күнделікті тірлігі осы. Жастайынан құлғұйрықты жануардың бабын тапқан бойжеткен қалан дастап ауылға келгеніне еш өкінбейді. Ауылда жеті үйір жылқы бар. Асыл қысы жазы соның барлығын жалғыз өзі баға береді. Аттың құлағында еркін ойнайтын бойжеткен бәйгелерге де қатысып жүр. Асыл информатика пәнінің мұғалімі, жұмыстан тыс уақытта жылқы бағып, бие байлайды. Қолы қалтайтсе ұлттық дәстүр, туған ауылы жайлы бейнероликтер түсіреді. Мақсаты қазақтың дәстүр салтын дәріптеу. Екі атым бар, бұның аты залетный, екіншісі джунгли. Бұл менің негізі бәйгеге шабатын атым. Кішкентай кезімнен бастап жылқыға деген бір ерекше махаббат оянды деп айтса болады. Өзім ылғи қастарында жүргім келеді. Бір байланыс болып тұрады арамызда. Қыстың үскірг аязымен жаздың аптап ыстығында мал бағу оңай шаруа емес. Дегенмен жылқы малының қадірі қасиетін танып өскен асыл бұл кедергілерді оңай еңсеріп келеді. Асыл үшін үйірдегі әр жылқының орны бөлік, әр қайсының мінезін біледі. Себебі құлын кезінен баптаған, түсірілім кезінде екі бие құлындап жеті үйір жылқының қатары тағы көбейді. Кішкентай кезінен жылқы баласын жақсы көреді. 5 жасынан бастап атқа отырғыздық өзіммен бірге. 12 жасынан бастап өзі жалғыз өз самостоятельный бағатын болды жылқыны. Содан бері мінекей жанында көмекші ретінде. Жаз оқып жүрген каникулда келетін, мінекей қазір биылда, мінекей жанымызда. Даланың төсінде еркін тыныстаған асылдың жаны жасандылықты сүймейді. Өзге қыздар сынды опа далап, әшекей бойым жылтыраққа қызықпайды. Бас сапқыда анасы ерке өскен қызының ер азаматтың жұмысы деп құрық ұстауына қарсы болыпты. Әкесіне тартқан, ол жылқы жылқы деп, барам барам деп.
сосниды баланы көңілі қалағасын жарайды. Оқудан кегенде, жол жүріп кегенде жылқыны сұрайды сұразы. Егі көрмесе де сол жылқыға барады бірінші. Асыл болашақта ауылды дамытып, ұлттық дәстүрді насихаттау үшін туристік орталық ашқысы келеді. Сондай-ақ жылқышы қыз желмен жарысқан сәйгүліктерімен бірге тарихи киноға түсуді де армандайды. Жаз мезгілінің соңғы айында келіп жетті. Тамыз айында өңірде ауа райы қандай болмақ? Қазгидромет мамандарының болжамынша оның орташа айлық температурасы 17-18 градус аралығында сақталмақ. Жаңбыр жауып, найзағай ойнайды, шаңды дауыл болжанған. Тамыздың бірінші 10 күндігінде ауа температурасы түнде 14-16, күндіз 25-30 градусқа дейін көтерілмек, ал екінші 10 күндікте түнде ауа температурасы 14-19 градус, күндіз 25-30 градусқа жетпек. Жалпы мамандардың болжамы жамынша тамыз ыстық болмақ. Үшінші он күндікте ауа температурасы түнде 15-20, облысының солтүстігінде 12 градус жылыға дейін, күндіз 27-32 градус жылыға дейін жоғарылауы болжанады. Өткінші жаңбыр, найзағай бір ай бойы жиі болады деп күтілуде. Жел 15-20 метр секундасына жиі бірінші 10 күндікте, екінші 10 күндіктің соңында, және 3-ші 10 күндіктің екінші жартысында күтіледі. Шаңды дауыл екінші және 3-ші 10 күндіктердің ортасында күтіледі. Бүгінгі айдар хабарымыз осы, алда орай болжамы. Аман сау болыңыздар.